Елдегі президент сайлауын 600-ден астам байқаушы бақылады. Олар 35 мемлекет пен 10 халықаралық ұйымның атынан келді. Бұдан бөлек Қазақстанда тіркелген дипломатиялық корпустың өкілдері де болды. Байқаушылардың басты міндеті сайлау кезінде азаматтардың дауыс беру құқығының бұзылуына жол бермеу. Олар дауыс беру кезінде азаматтардың барлық талап-тілектер ескерілетінін атап өтті. Біз бірнеше сайлау учаскесінде болдық. Ауқымды өзгерістерге деген сұраныстың бар екенін байқадық. Егер олар орындалатын болса, онда Қазақстанның болашағы жақсы болары сөзсіз. Мен референдум кезінде де байқаушы болдым. Екі науқан кезінде де жақсы әсер алдым. Қазақстанның ілгері қарай нық қадам басып келе жатқанын көреміз. Біз Қазақстан билігінің өзгерістер туралы мәлімдемелерін естіп жүрміз. Енді сол өзгерістерге деген қадамның жасалып жатқанына куә болып отырмыз.